Елімізде бір тәулікте 139 адамнан тәж вирусы анықталды. Денсаулық сақтау министрлігінің мәліметінше, қазіргі таңда коронавирустан 2000-нан астам науқас емделіп жатыр. Оның ішінде 328 адам стационарда, 1000-нан астамы амбулаториялық деңгейде ем қабылдауда. 4 пациенттің жағдайы өте ауыр деп бағаланып отыр. Ал өңірімізге келетін болсақ, 2 апта ішінде 38 адам тәж вирусын жұқтырып алған.